Техтің айрықша студенттері, Техас КВН командасы, Шымкент қаласы. Саламатсыз, апай. Саламатсыздар ма? Отырыңыздар. Сіз қай сабақтан бересіз, апай? Мен сүйісу және оның жолдары деген сабақтан беремін. Сонда апай қандай факультетті бітірдіңіз? Филология. Тілмен жұмыс істейміз ғой біз тек қана. Так, менің аты жөнімді жазып алыңыздар, жазып алыңыздар. Аязбаева Элеонора. Аязбаев абай дегенге ұқсайды екен, да? Ойнамай жазып алыңдар. Аязбаева Элеонора Тілеубайұлы. Сен тұршы, бала. Иә. Сен маған ғашық болып қалғаннан саусың көз, а? Білмеймін. Сен мені немене құшақтайын деп тұрсың? Отыр, 2. Саламатсыздар. Саламатсыз ба, Мақсұт ағай? Қалайсыздар? Отыра беріңіздер, отыра беріңіздер. Элеонора Тілеубайұлы, сізді бір минутқа бола ма? 2 күнге алып кетіңізші үйіңізге. 2 күнге деп қойып, бір айға алып кетсе болар еді? Так, студенттер, сонымен физика сабағын жалғастырамыз. Кеттік. Сұрақ қойсақ бола ма, ағай? Қой. Элеонора апай қаға кетті? Элеонора апайларың бүгінден бастап декретке шығып кетті. Сонымен. Тағы бір сұрақ қояйыншы, ағай. Қой. Сізге андай бір түрлі естілмей ме Элеонора Тілеубайұлы деген? Онда тұрған ештеңе жоқ. Элеонора Тілеубайұлы дегендегі. Мен де жүрмін, Мақсат Әбденқызы. Сонымен, саған сұрақ, су қанша градуста қайнайды? Көзімнің қарасы. Белеют парус одинокий. Көзімнің қарасы, ағай. Белеют парус одинокий. Я помню чудное. Я помню чудное мгновение. Шагане, ты мое шагане. Әсемпаз болма әрнеге. Абай атам жазған, ағай. Hey, жарайсың. Жайлауында жүрген жігіт бағып қой. Дос келді деп жасап жатыр Есен ағам үлкен той. Ой, молодец. Отыр. Керемет, керемет. Ұнады мына әнің сен маған.